Алматының күллі халқы жиналған алаңда мемлекеттік әнұраны шарықтады. Тұңғыш президент саябағына жиналған кісі қарасы көп. Мемлекеттік мерекені қала тұрғындары қалай тойлауда. Алматыдан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Алуа Махамбеттен білейік. Рахмет, Жанар. Отансүйгіштік ұрықтағы мерекелік шара Алматыда осыдан бірнеше минут қана бұрын басталды. Қазір ғана мемлекеттік гимн орындалып, салтанатты шараның ресми ашылуы өтуде. Жұмекен Әжімеденов пен Нұрсұлтан Назарбаевтың сөзіне жазылған Шәмші Қалдаяқовтың «Менің Қазақстаным» әнін әскери үрмелі оркестрдің сүйемелдеуімен үш ұлттың өкілі Талғат Күзембаев, Игорь Благодарный және Илона Тен шырқады. Саябаққа жиналған 400-ден астам студент әнұранның қайырмасына қосылды. Бүгін жастар арнайы мойын орамалдар тақса, әскери оқу орындарының курсанттары еліміздің мемлекеттік байрағын ұстады. Қала әкімі Ахметжан Есімов Алматы тұрғындары мен қонақтарын бүгінгі мерекелерімен құттықтап, бұл күнді ел тарихындағы ерекше мәртебелі мереке деп атап өтті. Патриоттық рухтағы салтанатты шара одан әрі концерттік бағдарламаға ұласпақ. Ал кешкі сағат 8:30-да осы мерекеге орай Алматыда велошеру ұйымдастырылады. Астана, сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет, есеріңізге сала кетейін, бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Алуа Махамбет болатын.